Алматы арнасын қосып, карантиндегі таңғы студио бағдарламасын көруге дайын отырған көрменге қайырлы таң дейміз. Сәлем, Жанат, көңілке қалай, карантин қалай болып жатыр? Сәлем, достар, тәвекел, сәлем, карантин енді бала оқыту онлайн. Үй тазалау, тамақ пісіру, солай өтіп жатыр, ал өзімде қалай өтіп жатыр? Өзімде жақсы бәрі, ойдағыдай кітап оқып, фильм көріп, өз-өзімді дамытумен айналысып жатырмыз. Және барынша енді пайдалыспен айналысуға тырысып жатырмыз. Енді бір-біріміз көріп, амандасып болдық, олай болса бағдарламамызды бастайық, Жанат. Иә, бастайық. Енді бүгін сәуірдің 20-сы, күн дүйсенбі. Енді достар, апта көңілді де қызықты өтсін деп тілейміз. Ал бүгін нумерология ғылымы бізге қандай кеңес берер екен, сандар сыры айдарынан білсек. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгін 20-шы күн. Бұл санда екінің барлық мүмкіншілік жақсы қасиеттері бар. Екілік бұл бейбітшілік пен татулықтың символы. Ал 0 жекеше тұрғанда ешқандай мағына білдірмейді. Ал 26-тың құрамында ол екіліктің барлық жақсы қасиеттерін нығайтады, дарынын асқақтатады. 20-шы сан бұл айналасына шуақ шашатын сан. 20-сы күні туылған адамдар адам баласынан жақсылықты көре біледі, оны бағалай біледі. Және оларда екінің бірінде кездесе бермейтін, әр кімнің ішінде тығылып жатқан, жасырынып жатқан қасиеттерді сезе білушілігі бар, және оны айқындай білушілік қасиеттегі адамдар. 20-сына туылғандарды біз құбылмалы деп танимыз. Кейде олардың бойлары тұнып тұрған ақыл, ал кейде олар ақмақтыққа да барып қояды. Кейде олар күшті де мықты, ал кейде әлсіз де нәзік, кейде олар қызуқанды, ал кейде салқынды немқұрайлы. Сондықтан сіз алдыңызда қандай адам тұрған ешқашанда анық біле алмайсыз. 20 саны бұл әйел энергиясында. Ол адамзаттың және болашақтың әлемнің бастауы. Осы энергиямен болашақтың жоспарлары, жобалары, ойлары өсіп жетіледі. 20 саны 2020 жылғы бұл іс-әрекеттегі дағдарысты білдіреді. Келешектегі қозғалыстың алдындағы тыныштықты білдіреді. Бұл күннің сәтті түстері ақ, крем түс, сары түс, кез келген жасыл түстер. Бұл күні қара түспенен қызыл түсті ұстанбаған абзал. Сәтті әшекелер мен тастары, інжу тас, ай тас, жасыл түстің кез келген тастары. Ал 20-сы күні туылғандарға айтарымыз, өз денелерінде нефрит тасын ұстанғандарыңыз абзал. Бұл күні шешімді, сабырлы, сенімді болыңыз. Селқостыққа, көңілсіздікке жол бермеңіз. Мақсаттарыңыз, жоспарларыңыз айқын болсын. Дұрыс тамақтануды естен шығармаңыз. Жеңіл, сіңімді, пайдалы тағамдарды, көкөністерді, жеміс-жидектерді, теңіз тағамдарын жеп жүріңіз. Және дұрыс та жақсы су ішіңіз. 2 литрдан кем емес күніне су ішіңіз. Сол кезде қан айналымыңыз жақсарады, көңіл күйіңіз көтеріледі. Денеңізге энергия толығады және өзіңізді өте сергек ұстайсыз. Нумерологтың кеңесін тыңдадық. Уақытымызды тиімді пайдалануға тырысайық, достар. Енді тәуекел карантинде жатырмыз деп өзімізді тастап жіберуге болмайды. Ерте тұрайық, спортпен шұғылданайық деп мен осындай кеңестер айтар едім. Және де таңғы студия бағдарламасын көруді ұмытпаңыздар. Әрине, ұмытпаңыздар, біз сіздерге қымбат көрермен күн сайын керекті ақпарат, қажетті мағлұматтармен бөлісуге дайынбыз. Және үйде болып, бастысы сіздер үйде болып, карантиннің тәртібін бұзбасаңыздар, сақтасаңыздар болғаны. Карантинде енді дискомфортты жағдайға түскеніміз жасырын емес, бірақ көптеген мысалы гаджетті қалай пайдалану керек, интернетті қалай қолдану керек, осы жағын мен ойымша жақсылап меңгеріп алдық. Солай ғой. Дұрыс айтасың, жаңа, және көптеген жаңағы кәсіпкерлер осы уақытты, осы жағдайға байланысты өз уақыттарын кетірмей, айласын тауып, жеткізу қызметін жандандырып, жақсартып, бизнесін жүргізіп жатқан адамдар да аз емес. Оның рас, айтпақшы, мына карантин кезінде медициналық мекемелер қандай режиммен жұмыс жасады, және медициналық көмек алу үшін не істеу керек, бұл жағынан хабарың бар ма? Енді
карантин кезінде мен медициналық мекемеге барып көрмедім. Дегенмен сені мазалап тұрған сұрақтарға тілшілеріміз жауап іздеп бейнематериал дайындаған екен. Дәл қазір назар аударай. Көрек. Карантинде медициналық көмекті қайдан және қалай алады? Тұрғындарды мазалаған бұл сұраққа Алматы қаласы қоғамдық денсаулық басқармасы басшысының орынбасары жауап берді. Жақында өткен онлайн брифингте Әсел Бейсенбаева қала тұрғындарына медициналық көмек толық көрсетілетінін жеткізді. Бірақ дәрігерлердің жоспарлы қабылдауы мен кеңестері қашықтан қызмет көрсету формасына ауыстырылды. Сохранен график приема врачей и узких специалистов, проводится сортировка потоков пациентов, усилена работа кабинетов фильтров, увеличено количество мобильных бригад медицинских сотрудников для обслуживания диспансерных больных. Плановый прием и консультации врачей поликлиник максимально переведены в формат дистанционных услуг. Ограниченные плановые медицинские услуги – это плановая госпитализация, профилактические осмотры, скрининги, реабилитация. Ну, еще раз говорю, ограниченные, но не приостановленные. Сондай-ақ жүкті әйелдер, балалар және кідіріссіз медициналық көмекке мұқтаж науқастар жазбасыз қабылданады. Алдын ала егуді қоспағанда, босандыру ұйымдарына жаңа туған нәрестелерге профилактикалық егу жүргізу тоқтатылды. Егер қандай да бір шұғыл жағдай болса, пациенттер дәрігерді үйге шақыра алады. Немесе барлық қажеттіліктермен жабдықталған емхана жанындағы фильтр кабинеттерге жүгінуге болады. Оған қоса тегін амбулаториялық дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету шеңберінде пациенттерге үйге рецептерді онлайн беру немесе жеткізу ұйымдастырылған. 65 жастан асқан адамдарға көрсеткіштер бойынша зертханалық талдау үйде жүргізіледі. Еңбекке уақытша жарамсыздық парақтары карантинде отырған тұлғалар үшін медициналық ұйымдарға бармай-ақ үйде ресімделеді. Брифинг барысында жеке емханалар үшін коронавирус инфекциясын жұқтырған науқастарды емдеуге тыйым салды. Науқастар арнайы клиникаларда ғана емделеді. Ал ауырып қалған науқасты қарауға жақын маңда орналасқан емхананың дәрігерлері келеді. Бұл шектеулерге байланысты жоспарлы операциялар тек өмірлік маңызды көрсеткіштер бойынша жүргізіледі. Әйтсе де шұғыл қызмет көрсету бөлімшелері бұрынғыдай тәулік бойы жұмыс істемейді. Егер пациенттен COVID-19 вирусының белгілері анықталса, арнайы оқшаулануға арналған бөлімдерге орналасады. Коронавирустың таралуына жол бермеу мақсатында кейбір мемлекеттік қызметтер медициналық әлеуметтік сараптама бөліміне бармай-ақ жүзеге асырылады. Бұл қызметтер тізіміне мүгедектікті және еңбек ету қабілетінен айырылу дәрежесін белгілеу, қажетті әлеуметтік қорғау шараларын айқындау керек. Ол үшін электронды үкімет веб-порталында электрондық өтініш жазу керек. Жанат, карантин кезінде дәрігерлерге құрметім арта түсті. Шын мәнінде осынау қиын кезеңде алдыңғы шепте тұрып, дертпен күресіп жүрген дәрігерлер бүгінгі күннің батырлары. Дұрыс айтасың, тәуекел, енді біз үйде отырмыз, ал дәрігерлер таңнан кешке дейін кәдімгідей қарусыз майданда жүргенде ғой, шыны керек. Енді күндіз-түні еңбектеніп, індеттің алдын алу жолында олар аянбай еңбек етіп жүрген дәрігерлерге біз не айтамыз, алғыстан басқа ештеңе айта алмаймыз. Енді індеттің беті қайтып, дәрігерлер аман есен отбасымен қауышса, енді бізде енді сондай тілек. Иә, бәріміздің тілейтініміз осы. Жанат, олай болса, бағдарламамыз әрі қарай жалғастырайық. 20 сәуірде тарихта сан түрлі оқиғалар болған екен. Мәселен айтатын болсақ, 1993 жылы Backstreet Boys тобы құрылған. Сен білесің бе бұл топ туралы? Иә, әрине білесің. Қай жыл дедің? 1993 жылы. Ол кезде мен 3 оқып жүрдім. Бәрекелді. Ол кезде шоқ, иә, бозбала ол бойжеткен шағымыз деп айтуға келмес, енді біздің балалық шағымызда бұл хит ән болған. Әндерін қазір дегенді кім білмейді. Дегенде, иә, айтпақшы, карантин кезінде топ әншілері тыңдармандарын қуанту үшін қазір онлайн концерт өткізіп жатыр. Иә, және де әйгілі әнін қайта орындап, Backstreet Boys желіні шулатқаны рас. Және 20 сәуірде басқа қандай тарихи оқиғалар болды, оны білу үшін дәл қазір бейнематериалға назар аударайық.
Бүгін цирк әртістерінің төл мерекесі. Өнер аталының ішінде цирктің орны бөлек. Өйткені цирк өнердің көне түрлерінің бірі. Әуелде үй күйсіз жүрген әртістер халықты күлдіріп, күн көрген. Кезбе өнерпаздар жердің қақ ортасына тұрағап, акробатикалық трюктер жасаған. Ал ары-бері жүрген адамдар әртісті қоршап, өнерін тамашалаған. Алайда билік өкілдері кезбе әртістердің бұлай өнер көрсетуіне қарсы болған. Ал бізге таныс цирк қойылымдары 18-ші ғасырда Францияда басталған. 1774 жылы әкелі балалы шабандоздар шеңбер ғып алаң тұрғызып цирк деп атын берген. Ат үстінде түрлі акробатикалық трюк жасаған өнерпаздарға халық дән риза болды. Осылайша әкелі балалы шабандоздар 2700 орындық цирк ашты. Енді қойылымға аттар ғана емес, иттер де қосылған. Арада біраз жыл өткенде цирк Еуропаны жаулап алды. Ал Қазақстанға сыйқырлы цирк өнері 1967 жылы келді. Эстрада цирк студиясы цирк әртістерін дайындап шығаруды қолға алады. 3 жыл қызу әзірліктен соң Абай даңғылының бойында орын тепкен Қазақ ұлттық циркінің ордасы 1970 жылы алғашқы қойылымын көрермен назарына ұсынды. Бүгінде бұл ғимаратта әуені бағындыра білген акробаттар, ат құлағында ойнайтын шабандоздар, күлкілі қойылым сыйлайтын клоундар өнер ордасының тұрақты әртістеріне айналды. Белгілі цирк әртістері Мұтырғановтар отбасы талай жылдан бері балалар мен ересектерге иллюзиялық көрініс сыйлап келеді. Мұтырғановтар әулетін кәсіби мерекесімен құттықтаймыз. Милые казахстанцы, с праздником вас и нас, артистов цирка, и вас, наших любимых зрителей. Скоро пройдет карантин, мы с вами снова встретимся и начнем, мутурганчики, вас радовать, удивлять, смешить. Ну, пока могу только так вас удивить. Та-дам! Дорогие казахстанцы, поздравляю вас с Днем цирка, желаю вам оставаться всегда в позитивном, хорошем настроении. Ну и самое главное, оставайтесь дома, потому что скоро закончится карантин, и мы вас всех с радостью будем ждать в нашем цирке. Әлемдегі ең үлкен цирк ғимараты Ресейде орналасқан. Мәскеудегі мемлекеттік цирк ордасы 3500 адамды сыйдырады. Ал Дюсале канадалық циркі әлемдегі ең үлкен цирк труппасы. Мұнда 50 мың үздік әртіс жұмыс істейді. Канадалық Гил Ла Либерте бірде өзге әртістермен Гавай аралына қойылыммен барған. Сапарда жүргенде жас әртіс халықаралық ауқымдағы күн циркін құруды ойлайды. Канададан бастау алған шоу циркінде бүгінгі күні Америка, Азия, Ресей мемлекеттерінің әртістерімен қатар қазақстандық өнерпаздар өнер көрсетеді. Карантинде цирк нөмірлері әлеуметтік желде онлайн режимде көрсетіліп жатыр. Балаларыңызды экран алдына жайғастырып, қызықты қойылымды тамашылауға болады. Ал цирк әртістерін бүгінгі мерекесімен құттықтаймыз. Он 16 сәуір күні Алматы әкімі бақ өкілдерімен және қоғам белсенділерімен онлайн форматтағы кездесу өткізді. Әңгіме барысында шахар басшысы Бақытжан Сағынтаев коронавируспен күрес шаралары туралы айтты. Сондай-ақ көптің көкейінде жүрген сұрақтарға жауап берді. Қажетті санэпидемиологиялық талаптарға сай келетін кәсіпорындар 20 сәуірден бастап қайта іске қосылады, дейді ол. Необходимо думать о том, что как надо выходить из ситуации постепенно, принимать взвешенные меры по восстановлению
социально-экономической жизни города. С 20 числа мы готовим выход на рабочий процесс объектов производства. Сейчас даем возможность всем строительным компаниям начать свою работу. Будут восстанавливать свою работу строительные базары. Бұдан өзге кәсіпкерлердің кепіл мүлкін мемлекеттік тіркеу үшін нотариустар мен халыққа қызмет көрсету орталықтарын қайта іске қосу жоспарлануда. Алдын ала деректер бойынша 20 сәуірден бастап, жұмыспен қамтылғандардың жалпы саны шамамен 90 мың адамға артады. Осы орайда қала іргесінде тұратын адамдар келіп, кәсіпорын қызметке қосылса, қауіпсіздік жағдайы не болмақ деп уайымдағандар да болды. Қалада ауру жұқтырғандардың, вирус жұқтырғандардың саны 393 деп отырсыз. Соның 174-ті ғана жай адамдар. Ал енді 219-ы дәрігерлер. Үш жерде ешқандай күліп күмән жоқ па? Олардың қазіргі халдері қалай? Біз айтып отырмыз, бірінші кезекте жұмысың басталғанда алдымен қаланың ішіндегі тұрғынды жұмысқа шығарасың. Оған қоса мемлекеттік комиссияның келісімімен әлеуметтік осал топтарға 2 ай бойы 15 мың теңге көмек тағайындалады. Бұл коммуналдық қызметтерді төлеуге берілетін көмек. Тұрғылықты мекенжайы жоқ адамдарда назардан тыс қалмады. Оларға арнап азық-түлік, керует және киім-кешекпен қамтамасыз етілген 300 орындық қалашық салынды. Неғұрлым тәртіпке сақтанып, өз-өзімізді қорғай біліп, оқшауланатын болсақ, онда осы індетті де жоюға біздің кететін уақытымыз да, күш-жігеріміз де аз болып, тез уақытта өзіміздің қалыптасқан өмірімізге қайтуға мүмкіндігіміз бар. Дегенмен ойын сауық орталықтары, базар, мейрамхана секілді халық қарасы жиналатын орындар карантин режимінде болады. Мегаполистегі барлық мәдени іс-шара 1 шілдеге дейін өткізілмейді. Мұның бәрі коронавирус пен инфекцияның таралуын болдырмау және қала тұрғындарының қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында жасалып жатыр. Сөз соңында шаһар басшысы 15 мамырға дейін қарт кісілерге сыртқа шықпауға кеңес береді. Коронавирус әлемді алаңдатты, тіпті әлем экономикалық дағдарысқа тап болғаны жасырын емес. Ал еліміздегі халықтың банктегі несиесін төлеу мерзімі шегерілді. Бұл мәселенің айналасында біраз шу болды. Дәл қазір осы тақырыпты экономист Мейірман Құдайбергеновпен талқылайтын боламыз. Ассалаумағалейкум, Мейірман. Көңіл күйіңіз қалай? Карантин қалай өтіп жатыр? Уағалейкум ассалам, жақсы. Құдайға шүкір, аман есен. Үйдесіздер? Үйдеміз, иә. Бәрекелді. Олай болса, Мейірман, біздің жаңағы сұрақтарымыз бар, сауалдарымыз бар, сол сауалдарға жауап берсеңіз. Қазіргі әлемдегі экономикалық ахуал туралы не айтасыз? Жалпы экономикаға пандемияның салқыны қатты тие ме? Әрине, оның бір белгілі бір әсері бар. Өйткені біздің қоғам дегенде жалпы біз экономика болсын, саясат болсын бәрі бір-бірімен қатты нығыз байланыстамыз. Сол себептен біз экономикадан ажырап кете алмаймыз. Бұл пандемия белгілі бір деңгейде бізге қатты бір несін тигізді. Ауыртпашылықтарды тигізді. Бұл экономика деген бизнесмен адамдар бір-бірімен тығыз байланысты. Енді біз қазір сізбен байланыста отырмыз. Әрине. Бұл қазіргі заманның технологиясының интернеті, қазіргі технологияның тіл, біз қаласақ та қаламасақ та бұны білуіміз керек. Өйткені технология жасқа қарамайды. Сіз бар ма? Махаббат жасқа қарамайды деген сияқты. Заман талап осы дейсіз. Талап осы. Бұл 2 жаста, 3 жастағы баладан бастап, қарт кісілерге дейінгі қажетті құрал. Өйткені бұл мен біз көптеген кейбір бизнесмендер осы онлайн конференциямен жұмыстарын атқара береді. Демек, сіз жаңа жолдарын іздеп тауып, толықтай жаңағы ойластыру керек дейсіз ғой осы карантин кезінде? Әрине, әрине. Басқа да не істей аламыз? Өйткені бізге бұндай өмірде бұндай нәрсе тап болмадық та? Жан-жағын байлап тастағанда қалай осы неден шығу жолдарын қарастыру, бұл кішкене адамның миын жұмыс істеуге әкеліп соқтырады да. А бұл жұмыс істей бастаған кезде неше түрлі альтернативалар, неше түрлі варианттар қарастыра бастаймыз. Сол себептен бір шығу жолдарын табуға мүмкіндік бұл бір дағдарыс.
деп ойлаймын. Түсінікті. Енді Мейірман мырза, қазір банктер халықтың несие төлемін шегерді кейінге. Бірақ байқағанымыздай төлем кейінге шегерілгенімен үстеме төлем арта түсті. Енді бұл банктердің үстеме төлемді арттыру қаншалықты дұрыс, жалпы бұл заңды ма? Негізі бұл заңды түрде форс-мажор деген бір пункт болады. Келісім шартта. Кескерген келісім шартта болады. Аяғасынан күтпеген жағдай. Бұл мемлекеттік деңгейде болу мүмкін, саяси деңгейде болу мүмкін. Бұндай кезде міндет түрде заңдамаларда бар. Жалпы бұл қоғам ретінде, мемлекет ретінде банктер несиелерге жеңілдік жасау керек. Немесе үкімет басындағылар белгілеген мерзім банктың қызметкерлері, тұтынушылары оны төлемеуге құқылы. Түсіндір алдым ба? Өйткені бұл күтпеген жағдай. Бізді күтпеген жағдай нәрселерді, бұл айларда банктарда академический срок дейді, мысалы біздің білім саласында оқушы бір жыл оқи алмаса, бір жыл не алады, отпуск алады деген сияқты. Банктардың осы өр қолданылмаған айларға пайыз қосулары ол заңсыз деп білем. Бұл енді төлемеуге төлемеу үшін жалпы бір арыз жазу керек па карантиннен кейін? Қалай бұл процедурасы? Иә, әрине, бұл өзінің заңнамасы бар, өзінің жолы бар. Белгілі бір үкімет тегі жауапты кісілерге банктың басшыларына хаттама беріліп, сол хаттама арқылы ол келешекте шешімін табу керек деп ойлаймын. Қымбатты көрермен, техникалық ақаулардың салдарынан байланыс үзіліп қалды. Бізде эфирде экономист Мейірман Құдайберген болатын. Мейірман мырзаға көп-көп рахмет. Және бұл тақырыпты бұдан кейін кеңінен талқылайтын боламыз. Ал дәл қазір келесі бейнесюжетке назар аударыңыздар. Тоқта, аптаның алғашқы жартысында әр сөзіңізге абай болып, айналадағы адамдармен әдепті қарым-қатынаста болыңыз. Себебі жақын адамыңызды ренжітіп алуыңыз мүмкін. Бұл апта сауда-саттық жасауға қолайлы мезгіл. Қаржылық операцияларды жүзеге асыру қажет болса, жұманың еншісіне қалдырыңыз. Торпақ, аптаның алғашқы күндерінде кейінге шегеріп жүрген істеріңізді шешуге тырысыңыз. Сейсенбі мен сәрсенбіде ақырын жүріп аңдап басыңыз. Қасты қылғысы келгендер қақпан құруы мүмкін. Достармен кездесуді кейінге қалдырғаныңыз дұрыс. Ал демалыс күндерін, әсіресе жексенбіні оңаша өткізгеніңіз өзіңізге жақсы. Егіздер, жұлдыздар апта бойы қаржылық мәселелерде ерекше сақ болуға кеңес береді. Маңызды шаруаларыңыз болса, ол жайында ешкімге тіс жармай, үнсіз тындырыңыз. Бейсенбі мен жұмада қызметтік міндеттеріңізді мүлтіксіз атқаруға тырысыңыз. Бұл күндері мәнсап баспалдағымен өрлеуге ықпал ететін істер күтіп тұр. Шаян, аптаның бірінші бөлігінде реніш пен дау жанжалдан аулақ болыңыз. Болашаққа құрған жоспарыңызды жасырын сақтағаныңыз абзал. Өйткені ниеті жаман адамдардың назарына түсіп қалуыңыз мүмкін. Бейсенбі мен жұмада жағында әрі тиімді іскерлік кездесу немесе туыстармен әңгіме дүкен күтуде. Арыстан, өмір сүруге құлшынысыңыз артып келеді. Шығармашылығыңыз бен түйсігіңіз жақсы дамуда. Бүгінгі күн сіз үшін шығармашылық өрлеудің бастамасы. Өзгелер сіздің жақсы қасиеттеріңізді атап өтеді және жоғары бағалайды. Апта жеке өміріңізде қызықты оқиғаларға толы болады. Бикеш, сақ болыңыз. Жетістікке тез арада жетемін десеңіз, жүйке жүйеңізге нұқсан келуі мүмкін. Бүгін денсаулығыңызға назар аударыңыз. Сезімді ақылға жеңдіре біліңіз. Моншаға түсу немесе спортпен шұғылдану өзіңізді жеңіл сезінуге көмектеседі. Таразы. Аптаның бірінші жартысында көлемді қаржы жұмсауды қажет ететін жағдайлар болады. Бейсенбі жұма күндері қызметті қарым-қатынастарды нығайта түсуге қолайлы болмақ. Қапы қалмаңыз. Сондай-ақ бұл күндері ұсақ-түйек қажетті заттар мен денсаулыққа пайдалы заттар сатып алуға қолайлы. Саржаян, аптаның бірінші жартысында үй шаруасын тындыруға кірісе беруіңізге болады. Сейсенбі мен сәрсенбіде жақындарыңызбен жылы қарым-қатынаста болыңыз. Тырнақ астынан кір іздеушілер әр сөзіңізді аңдиды. Іскерлік кездесулер мен шығармашылық жұмыспен айналысуға ең сәтті күн бейсенбі. Мерген,
апта бойы ескі дос-таныстармен хабарласып, әңгімелесесіз. Сәрсенбімен жұма күндерінің аралығы үй шаруашылығын қолға алумен сауда-саттық жасауға қолайлы. Ал сенбіні сәтті өткізгіңіз келсе, интеллектіңізді арттырып, білім алуға, шығармашылығыңызды шыңдауға, туыстармен әңгіме дүкен құруға талпыныңыз. Тауешкі, алдағы аптада іскерлік белсенділігіңіз арта түседі. Бұл күндер туған туыстармен тығыз қарым-қатынас жасауға да қолайлы. Тек қалтаңыздағы қаражатқа мұқият болып, құмар ойындарынан алыс жүрсеңіз болғаны. Қаржылық операцияларды жүзеге асыру қажет болса, жұманың еншісіне қалдырыңыз. Ал сенбіні жақындарыңыз бен сүйікті жанға арнаңыз. Суық ұйғыш. Аптаның бірінші жартысы жаңа бастамаларды қолға алып, тұрмыстық мәселелерді шешуге қолайлы күндер. Бұл күндері сапарға шығуға тиіс болсаңыз, жолда сақ болыңыз. Сауда саттық жасаумен, мәнсап баспалдағымен жоғары өрлеу үшін ең сәтті күндер бейсенбі, жұма. Балықтар, апта бойы қаржылық мәселелерді шешуге асықпаңыз. Бұл апта сауда саттық жасауға қолайлы мезгіл. Бейсенбі мен жұма жаңа бастама мен маңызды адамдармен кездесу ұйымдастыруға арналған күндер. Ал сауда орындарын аралап, зат сатып алуды сенбінің еншісіне қалдырыңыз. Карантиндегі таңғы студия бағдарламасын көріп отырған барша көрменге қайырлы таң дейміз. Бүгінгі күн позитивке толы болсын. Иә, бүгін 20 сәуір күн дүйсенбі. Тәуекел, биыл ұлы жеңістің 75 жылдығы кең көлемде аталып өтеді. Жалпы Қазақстаннан 500-ден аса адам майданға аттанып, фашистік Германияға қарсы соғысқан. Иә, Әлия мен Маншүктей шығыстың қос шынары Бауыржандай батырымыз, батыра атамыз Талғат Бегелдинов, Хиуаз Доспанова секілді ұшқыштарымыз бен отан үшін от кешкен барша жауынгердің есімі әрқашанда ел есінде. Осынау айтулы датаға орай біздің таңғы студия бағдарламасы майданнан хат атты айдар ашты. Оны білесің бе, Тәуекел? Елімізде танымал азаматтар майдан шебінде ерлік көрсеткен солдаттардың барлық хатын оқимыз. Олай болса, бейнематериал көрейік. Внимание! Говорит Москва! Сегодня 22 июня 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. 1941 жылдың соңы 1942 жылдың наурыз айы аралығында Ақмола қаласында 106-шы қазақ ұлттық атты әскер дивизиясы құрылды. Жасақ құрамында 3 полк, артиллериялық дивизион, мал дәрігерлік қызмет, дәрігерлік және күзет взводының әскерін қосқанда барлығы 4091 адам болған. Олар Харьков қаласын азат ету операциясына қатысты. Келесі хат әскер дивизиясының өкіліне тиесілі. Амандық хат. Құрметті жақсы көретін бапа, мен Дәуіттен сағынышты сәлем. Қалай аман сау жүрсіз бе? Үй іші тегіс аман ба? Сақ, Клара, Күлшира, Рахметолла аман ба? Тәтеме хат жазғанмын, алған шығар. Үй іші аман ба? Тәтем ауру сырқаудан аман ба? Апам аман ба? Зәйке, Ғалия, Мара, Бақыт аман ба? Бекқожа, Дүсен, Марғуаш, Қабыкен, Мәжи үйлері аман ба? Ал бапа, мені сұраған үлкен кішіге тегіс сәлем айтты. Ал менен амандық сұрасаңыз, Қамзе, Әліппен біргеміз. Тура тойға аттандық. Үйге әдейі хат жазғанмын қорғаннан. Мына хатты 19 күні мамырда Свердловтан жазып отырмын. Жауды жермен жексен етіп қайтамыз деген талаппен келеміз. Ал бабатайым, еркін кәмәш далада қалмасын. Рет келсе, сүлқияны көшіріп алыңдар. Еркінге хат жазған жоқ, амандықты зәйкеге толық түсіндіріп жазармын. Сұраған жанға менен сәлем айт. Аман көрсуге жазсын. Зәйке, тәтем мен апамдарын жетпе, тәтемді ая. Мен ойлап жүрмесін.
Көппен, халықпен көрген ұлы тойға кеттім. Тегіс сәлем айт. Қош бол. Жазған Дәуіт. 19 май 1942 жыл. Свердловск қаласынан. Орныққан жерде тағы жазамын. Әнші Бейбіт Құшқалиев ұлы отан соғысы туралы әңгімені атасынан естіген. Оның атасы отан алдындағы борышын өтеп, жарақат алып, елге оралған. Ұлы отан соғысында менің әжемнің туған әкесі болған. Мен әжемнің қолында өскеннен кейін ана деймін. Сосын ана деп сөйлеймін. Сол анамның туған әкесі болған. Ол кісі енді ол кісі туралы анам көп деген жалпы мағлұматтар, оқиғалар айтатын. Соның бірі, яғни есімде қалғаны менің сол атамыз соғыстан Асколовскімен айтқан екен осы еліне, өзінің туған жеріне. Енді ол кезде айтқанда қиын қыстау заман, медицина дамымаған шақ уақыттар болса керек, өте қиын, бірақ дегенмен де атам үйін, жерін, елін сағынып қайтқан. Тіпті солай ол кісі жағдай күн күркіреп, бұлттанып, күн өзгергенде ауырып жатып қалады екен. Сондай бір қиын. Ол кісі соңғы жылдары солай өткізген. Және өкініштісі ол кісі сол Асколовскімен жер қойнауына кірген. Ұлы отан соғысының 75 жылдығына орай барша ардагерлерімізді шын жүректен осы мерекемен құттықтаймын. Жалпы қазақ елін құттықтаймын. Жалпы барша адамзатты құттықтаймын. Ардагерлерімізге, яғни қалған баршаларыңызға, дендеріңізге денсаулық, ғұмырларыңыз ұзақ болсын, берекелі болсын. Бала шағыңыздың қызығын көріңіздер, өмірдің қызығын көріңіздер. Ұйқыдан енді оянған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Эфирде онлайн режиміндегі карантиндегі таңғы студия бағдарламасы. Карантинде еңсемізді түсірмей, әр күнді қызықты өткізуге тырысайық, қымбатты көрермен. Жанат, бүгін халықаралық қан доноры күні екен. Бұл туралы білмеппін. Енді бұл жерде қоғам донор болып жүрген адамдарға алғыс айтудан басқа ештеңе дей алмайды. Әрине, қан тапсырып біреудің өмірін құтқаруға атсалысатын донорларға алғысымыз шексіз. Ал донор болу үшін не істеу керек? Қан тапсыруға қалай дайындалған жөн? Кім донор бола алады? Дәл осы сауалға жауап іздеген тілшілеріміз арнайы сюжет түсірген екен, ендеше бірге тамашалайық. Донор орындығына жайғасқан сәттен бойды қорқыныш билей бастады. Өйткені бұл менің алғашқы рет қан тапсыруым. Абзал жандар өз кезегінде психологиялық көмегін аямады. Негізі донор болу үшін дайындық бірнеше күн бұрын басталды. Себебі қан тапсырар алдында дәрі-дәрмек, спирттік ішімдіктер мен майлы ащы тағамдарды қабылдауға болмайды. Жұқпалы және созылмалы дертке шалдыққандарға да донор болуға рұқсат жоқ. Міне біз де редакцияның атынан қалалық қан орталығына қан тапсыруға келдік. Алдымен тіркеу бөліміне өтеміз. Әуелі сауалнама толтырып, кейін арнайы тексеруден өту керек. Мұнда дәрігер гемоглобин мөлшерін, АИТВ инфекциясы, Б және С гепатиттерін анықтайды. Егер нәтиже бойынша қарсы көрсеткіш болмаса, донорға қан және плазма тапсыруға рұқсат беріледі. Алдымен еріктіге шай мен тоқаш ұсынылады, кейін көктамырдан 0,5 литр қан алынады. 18-ге толған азаматтың бәрі келіп қан тапсыра алады. Соның салмағы да 50 килограммнан жоғары болу керек. Жастар арасында көбісі татуировка денесіне салады. Татуировка салғандарға біз рұқсат бермейміз. Ол қай жерде салды? Ең бірінші біздің мақсатымыз ол қауіпсіздік. Қауіпсіз қан тобын алу, құрамын алу. Ең бірінші біздің мақсатымыз. Бұл адам бойындағы қанның 10% ғана. Осылайша бар жоғы 15 минутта көмекке зәру 3 адамның өмірін құтқаруға үлес қостық. Айта кетерлігі бұл қоғамға ғана емес, донор үшін де пайдалы. Себебі дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше, тұрақты түрде қан тапсыратын жандардың өмірі шамамен 5 жылға ұзарады екен. Айтпақшы, бұл процедурадан соң тамақтану үшін донорға 600 теңге көлемінде ақша төленеді. Оған қоса қызметкерлер бір күн жұмыстан босатылады. Ал біз зертханаға өтіп келесі кезеңді бақыладық. Аппаратымыз
4 инфекцияға зерттеу өткіземіз. Жаңа гепатит Б, С, ВИЧ. Осылайша қан арнайы құрылғыда тазаланады да, екі кезеңнен тұратын тексерістен өтеді. Кейін қызыл түсті эритроцит және сарысу компоненттеріне бөлінеді. Енді міне қаныңыз адам өмірін құтқаруға дайын. Дәл осындай қорапшалар арнайы салқындатқышта 42 күнге дейін сақталады. Өткен жылы Алматы қаласының 20 мың тұрғыны өз еркімен келіп қан тапсырған. Бірақ донорлар саны жеткілікті деп ойласаңыз, қателесесіз. Әлемде әрбір 2 секунд сайын бір адам қан құюға мәжбүр болады. Сол себепті игі іске ұйытқы болып, жақсылыққа өз үлесіңізді қосуға тырысыңыз. Карантиндегі таңғы студия бағдарламасы әрі қарай жалғасады. Құрметті көрермен, карантин кезінде тәртіпті сақтап, дәрігерлердің кеңесін ескеріңіздер. Дәл қазір үйде отырып, әлемді құтқаратын мезгіл. Алайда далаға шығып, емін-еркін жүріп, қоғамдық тәртіпке бағынбайтын адамдар аз емес. Тіпті маска тағудың қажеті жоқ екен деп байбалам салып, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бекіткен ережеге қайшы шығатын азаматтар жоқ емес, бар. Маска вирустан құтқармауы мүмкін, бірақ та енді бетперде бетіңізге, мұрныңызға, қолыңызға тигізбеу үшін қажет. Адамнан 2 метр алшақ арақашықта тұру деген шарт бар. Алайда дәрігерлердің айтуы бойынша вирус жалпы тарамас үшін 4 метрлік арақашықты сақтау керек екен. Енді дәрігерлер тәртіп сақшылары бекер ескерту жасамайды ғой. Үйде отыру арқылы бір адам 1000 адамның дертке шалдықпауына көмектеседі. Сондықтан полиция қызметкерлеріне қарсыласып, тәртіп бұзып, пайда таппайсыз, қымбат көрермен. Әлемде жүріп жатқан барлық шара сіздің сақтығыңыз, денсаулығыңыз үшін қажет. Карантинде тәртіп сақтаудың қандай пайдасы бар? Келесі бейнематериалда ол туралы жақсылап айтылады. Алматыда карантин режимі енгізілгелі бір ай болды. Ресми мәліметтерге сүйенсек, осы уақыт ішінде коронавирус көрсеткіші 24%-дан 7%-ға дейін төмендеген. Бұл тұрғындардың үйден шықпай оқшаулану тәртібін сақтау нәтижесінің жемісі дейді мамандар. Себебі коронавирус пандемиясының жолын кесуге бағытталған басты амал осы. Соңғы күндері Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларында вирус таралуының құлдырау динамикасы байқалады. Бұл елімізде шектеу шараларын енгізуімен тікелей байланысты. Мысалы, 4 сәуірден бастап Нұр-Сұлтан қаласында сырқаттану көрсеткіші 8,4%-дан 0,9%-ға дейін, ал Алматы қаласында 15%-дан 2,5%-ға дейін азайғаны байқалады. Қытайдың денсаулық сақтау комитетінің зерттеуінше, коронавирусқа шалдыққан науқас қозғалысын шектемеген жағдайда өзге 2-3 адамның өмірін індеттің ілмегіне ілуі мүмкін. Ал жабық алаңда 14-ке жуық адамға жұқтыруы ықтимал. Қарапайым ғана мысал. Бұл Washington Post басылымы жариялаған вирустың таралу симуляциясы. Мұнда 4 түрлі модель бейнеленген. Алғашқысы қала тұрғындары төнген қауіпке қарамастан шектеусіз қозғалады. Көріп тұрғандарыңыздай, індет кең тарала бастады. Бұл науқастар санының күрт өсуіне себеп болды. Ал екінші мысалда, қаланың вирус пайда болған аймағында ғана карантин жарияланды. Бірақ карантин науқастар мен адамдардың қарым-қатынасына кедергі келтіре алмайды. Салдарынан ауру біртіндеп екінші ауданның тұрғындарына жұғады. Демек, бұл науқастар санының өсуіне алып келеді. Үшінші жағдай. Қала тұрғындарының 75% мүмкіндігінше үйден шықпауға тырысады. Бірақ қалған бөлігі жұмыс бабысымен қозғалысты жалғастырады. Бұл аурудың таралу көрсеткішін айтарлықтай азайтады. Науқастар саны артқанымен, ауру жұқтырғандар біртіндеп дерттен айыға бастайды. Соңғы мысал. Адамдар карантин тәртібін қатаң ұстанады. Халықтың 8-ден 1 бөлігі ғана еркін қозғалады. Осылайша дерттің жұғу қаупі төмендейді, ал сырқаттанған адам қысқа уақыт ішінде емделіп шығады. Бұл теория жүзіндегі мысал.
Дегенмен темірдей тәртіпті қадағалаған Қытай, Оңтүстік Корея мен Жапония елінің практикасы бұл қағиданы растап отыр. Себебі оқшаулану ережесін бекем ұстанған елдерде тәжді вирустың таралу қарқына азайған. Сол себепті карантин ережелеріне бағынып, жеке бас гигиенасын сақтаған жөн. Өзіңізді ғана емес, өзгелердің де өміріне жауапты екеніңізді ұмытпаңыз. Ең дұрысы, үйде отырып, жеке қабілетіңізді дамытыңыз. Өйткені осыдан 4 ғасыр бұрын өмір сүрген Уильям Шекспир де Бубон обасына байланысты карантиннен ешқайда шыға алмаған еді. Бірақ драматург бұл сәтті оңтайлы пайдаланып, әлемдік классикаға айналған Король Лир және Макбет пьесаларын жазып шыққан. Ал Пушкин болса 1830 жылы холера эпидемиясы пайда болғанда 3 ай бойы үйде отырады. Осы уақыт ішінде ол Евгений Онегин романын аяқтап 30-ға жуық өлең шығарған екен. Бұл ақын шығармашылығындағы ең жемісті сәт болса керек. Демек, сіз де карантин уақытын тиімді пайдалана аласыз деген сөз. Дәл қазір жеке қабілетіңізді дамытсаңыз, болашақта жемісін көресіз. Ашып жұмғанша, мінекей карантиндегі таңғы студия бағдарламасы аяқталды. Қымбатты көрермен, карантинде бос жатпай, уақытты тиімді пайдаланыңыз.
Күнделікті қолыңызды сабындап жуып, антисептикті пайдаланып, үйіңізді дезинфекциялауды ұмытпаңыз. Балаларыңыз бен жасы үлкен адамдарды далаға шығармаңыз. Дүкенге бару керек болып жатса, міндет түрде бетпердемен қолғап кейіңіз. Еске сала кетейік, сақтық шаралары енді өзіміздің басымыздың амандығы үшін қажет. Әрдайым пайдалы тағам жеңіз, жеміс жидек жеңіз, денсаулығыңызды күтіңіз. Ал біз сөз кезегін әртестерімізге ұсынамыз. Ертең сағат таңғы 8-де Алматы арнасында көріскенше. Эфирде қайта жүздескенше. Аман сау болыңыздар.